Аймақ басшысының төрағалығымен облысқа инвестиция тарту, инвесторлардың ұсыныстарын қарау бойынша штабтың кезекті отырысы өтті. Басқосуда Алель Агро акционерлік қоғам директоры Ерік Сұлтанқұлов өңірде құс шаруашылығын кеңейтуге қатысты инвестициялық жобасын таныстырып, ұсыныстарын жеткізді. Толығырақ алдағы сюжетте. Ұсынылған жоба Жамбыл облысында жылына 25 мың тоннаға дейін құс етінің түрлі өнімін өндіру, халықтың сұранысын қанағаттандыру және өнімді басқа елдерге экспорттау, құс өсірушілер қауымдастығын ұйымдастыруға негізделген. Айта кетек, Алель Агро акционерлік қоғамы еліміздегі ең ірі асыл тұқымды құс етін және жұмыртқа өндірушілердің бірі болып табылады. Технекс деген компания орыстың компаниясы болғанда, бірақ та олардың технологиялары өте мұқты. Осындай комбикормалы завод СНГ бойынша жоқ. Енді оны неткен кезде, проект жасады кезде, біздің требованиямыз қандай болу керек, қанша еңбектеген болу керек, автоматизация қандай болу керек. Соның бәрін ең передовой технологиямен бәрін неттік. Оның мощности бір жылда Ексменнен жұмыс істейтін болса 96 мың тонна. 96 мың тонна бір килограмм тауықты өсіру үшін 2 килограмм жем жеу керек. Кездесуде облыс әкімі жиынның тиімділігімен жалпы өңір экономикасына қосар үлесі жайында кәсіпкермен пікір алмасты. Ерік Ахметович, я вам предлагаю. Серік Ахметұлы, мен сізге экочекин жобасын қолға алуды ұсынамын. Біз сіздерді несиемен қамтамасыз етеміз. Шамамен 25-26 миллион теңге көлемінде өте тиімді деп санаймын. Аймақ басшысы инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға мемлекет, жергілікті билік тарапынан түрлі қолдаулар қарастырылғанын атап өтіп, жобаның мүмкіндіктерін жан-жақты зерделеу үшін жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Тахмина Талюжан, Ислам Кудиярбек, Ерболат Чақаш, 77 News.